Так, өте керемет. Біз сізбен дауыс қыздырдық және А әрпін резонаторға апарып үйрендік. Енді келесі жаттығу бізде кеуде дыбыстарын высокий нотаға накачать ету. Бізге стаккато керек. Жасап едік қой. Сол секілді деп төбеге лақтыратын боламыз. Ол былай болады, қараңыз. Төмеге нота аламыз, өзімізге ыңғайлы, өзімізді қинамаймыз. Шекетін салдық. Көрдік. Дыхание накачать етіліп жатыр, иә? Алда қара. Үлкен порцияда шығып жатыр. Дәл солай, дәл сондай еркіндікте дыбысты резонаторға апарған күйлі айтып шығуымыз керек кеудеде. Деп әрдайым жесткий толчоктармен жасап тұруымыз керек. Дайын болсаңыз көрейік. Жақты кеңінен ашамыз. Неғұрлым жоғары нота болсақ, соғұрлым ауызды аша түсеміз. Сіздің кезегіңіз. Бірге. Керемет. Сіздің кезегіңіз. Бірге істейміз. Шекеге жібереміз. Сіздің кезегіңіз. Siz айтыңыз. Ғажап. Сіздің кезегіңіз. Жақсы, артқа айтамыз. Керемет. Бірге айта беріңіз. Атамыз ішпе. Іші ауыра бастайды. Шыдаймыз. Жақсы. Керемет. Жеңіл. Жақсы, керемет. Сіздің қолыңыздан келді деп үміттенемін.